Атырау, 06 регион. Е, тұрыңдар, е, жігіттер, Самсун дейді ғой. Самсун дейтін қаяқ? 2600 километр дейді. Так, Құлсарыдан через Орал шығам, Ершав, Ершавтан кейін Павловск. Так, Одиссей, та Самсун. Кеттік онда, мынаны алайық заказ. Шетелге кеттік, ә. Ең бірінші рет эфирде отырып, мен шетелге заказға шығып батырмын. 2600 километр. 2600 километр. Қазір граница өтеміз. Бір емес, екі граница ма, үш граница ма, білмеймін не болатынын. Бірақ сендер, шляпалар, лайк баспай отырсыңдар. Мен ақ фура деп атым, ақ фура алдым. Шетел дедіңдер, шетел дедім. Сендерге лайк сұрайын десем, қазір кет нахуй дейсіңдер ма, білмеймін. Лайк дейтін бір болмай жатыр екен. Амын шығаратындарың бар. Батя құсам, батя тышам дейді. Конкурс жасай, подписчиктар жина дейді. Ә, родной, он бала шаға жиналады ғой, мен өзім жасаймыз ғой, бұйыртсам. Че, не хабар өздеріңде? Су ішіп кел, су ішкім келіп тұр дейді. Қазір құттай күте тұр енді, анасы. Атымды алып алайын барып. Сендер, анасы, әлі Құлсарыдан шыға алмай жатыр мен дейтін. Е, ебаный браттар, мынау сендерге қазір дейтін Ақтөбеге, Атырауға, Ақтауға жол емес мынау. Мынау біз дейтін қазір граница, через граница кетіп жатырық. Через граница, через өтіп граница, қазір шетелге кетіп жатырық біз дейтін. Через Москва өтеміз қазір. По-моему, через Россия өтетініміз бар ау. Ұрдас, ашың, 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 мен келдім. Шешесі, аш шеше, анасы кейін. Так, заработ, так, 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 Samsung ғой, взяться за работу, мынау біздік, біздің, біздің фура мынау ғой. Так, по зеленой метке дейді. Грозный соғып қайтшы дейді. Грозный зо, Махачевтарға амандасып кетеміз ба? Қудыртады деймін. Хабибтің қолын алып кетеміз ба, барып? Деп қуып тұрсаң, долбоеб. Әпем ала алмайтын ғой, анасы. Aa. Бля, мынау. Мынау не екен менің алып батқаным? Так, қарап алайықшы қазір. Так, мынау настройка фары ғой да? Так. F3 ол жоғалып кететін. F6. Соляная кислота 21 тонна дейді. Время поездки 122 сағат. 3400. Ей, долбоеб па мынау? 3400 километр несі, қотақбас? Қатын бала шаға неше күн көрмейін деп тұрмын мен дейтін, шешесі арест апарам деп. Ебана, долбоебтар ғой анау 3000, бля, білмей қалдым ғой мен ондай екенін. 2900 деп көрсетіп тұрды ғой маған. Уағалейкум ассалам, братжан, Ақжол қара трасса дейді. Уағалейкум ассалам. Ақжол қара трасса, мөлдір махаббат, соқыр, ГАИ, жеңіл груз. Ебать, 3,5 километр несі, анасы, кейін тыныштық анасы. Ёб твою мать. Э! Қазір жолдан, сука, сием нахуй, тышам на, пиздец на, тоқта на. Қотақ жемеңдер өйтіп қазір. Мен қай уақытта өзім сием, сол уақытта тоқтаймын. Қай уақытта өзім тоқтап темекі шегемін, сол уақытта темекі шегеміз бәріміз. Ну, енді темекіні қазір поведенияларыңа байланысты мен қазір борттан қараймын. Мына неде борттан шеккізем ба, шеккізбеймін ба, көремін қазір. Ол сендердің поведенияларыңа байланысты болады ол дейтін. Так, маған магазин соғайық, батя дейді. Міне, тоқтап жатыр, магазинге тоқтап жатырмын. Так, Маған не аласыңдар, е? Маған бірдеңе аласыңдар ма, бля, сендерден? Е, маған бір темекі ала қойыңдар. Бір горилла жете ма дейді. Иә, бір горилла, бір темекі ала ғой. Темекі білесің ба, не аласың? Парламент ал, парламент. Болмаса ұзын сотка ал, парламент резерв, сотка деші, сотка. Е, өздеріңе алыңдар ішетін жейтін заттарыңды, қазір жол жүреміз. Міне, 3425 километр жол жүреміз қазір әлі, пиздец. Давайте оған дейін лайкты амын шығарыңдар бір. Әшейін маған күшті бір лайк басып беретіндер ғой. Миллион ба сондай, 500 мың ба лайк. Е, болды, болды, кеттік, кеттік. Мына жол бермей ма, не? Е, бисмилля. Ақ жол, қара трасса, соқыр, ГАИ, мөлдір махаббат деп жайлап бір сама жоқ, қаяққа мынау 3400 километр. Так, е, құсам дейді. Құсық қой. Шешесі, не істейін енді мен? Жаңа ғана жүрдім ғой, ебаный в рот. Қайсар бауырым. Да не болып жатыр? Батя, боғым қатып қалды ғой дейді. Ебать, жинал дейді ана сізге. Қолмен алып, қолмен шығарып алсайшы. Лақтырып кет сосын. Бля, ана не болып жатыр, анасы, погода, ебано. Ёб твою мать. Еба, ала тұман ғой анасы, кәдімгі қарлы күй жоқ анасы. Құсам, бля, дейді. Әй, сендер зәтсіңдер, ей, шешесі. Жаңа ғана жүрдім ғой, бля, прикинь, қардан көре алмай кеттім. Күй жоқ болып жатыр ғой мынау дейтін қардан. Аварийник жағып қояйық анасы, шығып кет. Біреу анасы көрмей қалар қазір анасына қарды бораннан. Кіріп кетер ана тісігін. Ей, сопровождение апарсайшы ана сігін, әлі жүр анасы. Шам сием, шешесі сігін, шам сием тек. Отырғандары қазір тек шам сием, құсам. Е, темекі шеге беріңдер. Темекіге рұқсат бердім. Бірақ окурок жаңа бычоктарын далаға тастаңдар, хорошо? Далаға тастаңдар, ішке борт неге, бортқа лақтырмаңдар неге, кабина, кабина бортқа лақтырмаңдар, иә. Артқа тастаңдар темекілеріңді, далаға, мусорға. А так былай темекі шеге беріңдер, әңгіме айтып. Бля, не болып жатыр нары? Ө, брат, қаяққа бұрылып жатсың, өу? Ана шеше, көтім моргать етіп қоятын, көтіңнен. Алдыңда машина жоқ, тез бұрылсайшы, еба, брат, қата сігесің сен анасы, полный грузбен кеттің. Еба, еще бір сігіп тұрған мені, қаз ебаный. Кп, сука. Кетші нахуй. Сігіші, долбоеб бар. Айдамашы ана сізге фура. Шықпай ақ қой риске, е, вообще жоламаған фураға. Бұларға бірдеңе деп көр, қазір сотталып кетесің, тек жазып жібереді үстіңнен. Камералар дайын тұрады қалтарында тек, шығарады, видеоға түсіріп алады болды. Тең жүресің сосын ертең. Молодой человек избил гражданство, не, не, Американың гражданина деп. Произошла инцидент в городе Алматына. Один мужчина избил на путешественника. Пиздец қой, болды, сотталып кеттің ғой. Бля, тастай қараңғы ғой жол дейтін. Пиздец, еще мен де кәдімгі 100-бен жатырмын ғой анасы сігін. Жайлап жүрейікші анасы, ерсіленбей. Иностранец болып тұрсың, брат. Фара, как дела, брат? Самый лучший компьютер пока жинайтын жер ол бізде қалай TRX. Так, пахан, тышам, пахан, сен, пахан, темекі шегемін дейді. Ебать, сендер кәм, бля, ебаный в рот, сендер мен рейсқа шыққалы бар ғой ана. Вообще, 3000 километр мен дейтін кәм, бля, бір 6000 километр сияқты өтеді, бля, бар ғой. Не көттеріңе пробка жоқ, не нелеріңе не жоқ ана, сем, тышам, сем, тышам тек. Қазір тоқтаймын жақсы, менде бір темекі шегетінім бар сияқты. Е, далада туалет бар ма екен, е? Мынада туалет бар сияқты мынада. Кіріп шықыңдаршы, мынада бар сияқты туалет. Е, бар ғой, міне тұр ғой туалет, оң сол жақтарында туалет тұр ғой. Бумага бар ма? Бля, пиздец, сендер охуевшийсіңдер, иә? Не сендерге сушняк алып берем рейске шыққанда, не темекілерін берем, до куча бумага берем сендерге. Не, вы не охуели, алло? А, болды, болды, кет, кет, жолдан қалмайықшы, анасы құс. Дохуя километр бар жүретін әлі. Ә, балалар, амансыздар ма? Ал, түсінбеймін ба қазақша? Қазақтар емес пе? Қол көтеріп жатыр ғой, жол болсын дей ма, не дейді ғой. Так, о, та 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 та. Батя, донер алып бермейсің ба? Қазір аштан өлеміз ғой дейді. Қой, пиздец сендер, бля, я хуею. Сендер маған алып беріңдер, наоборот. Водитель мен емес па сендерді алып батқан? Кобальт! Барасың ба? О, неге моргать етті екен, ә? Мынау неге моргать етті екен? Мына дальнийіміз сігіп жатыр ма екен көздерін? Как көрейінші, мынау моргать. Е, қазір. Қазір, на көрі. Моргать етпе, қотақбас! Мына фура моргать ете ма екен? Батя, арақ ішем, ей, долбоебсің ба, арақ ішем деген несі? Жол жөнекей алып кетші дейді. Қай жерде тұрсың? Бауырым, айт. Ипа, 3000 километр пиздец қой, е, жігіттер, е. Ше, Ақтау ма, бір Орал ма, бір жерге ала беру керек еді ғой. Заебал ғой 3000 километр, шешесі кейін. Заебам шығып кетеді ғой мен қазір дейтін. Жетпейсің ғой биыл деп. Айтпашы, еба, биыл жетпеймін ғой мен дейтін. Ей, анасы кейін жай дейді ғой. Пиздец айдап кеткен сияқтымын да, как будто андай. Болмайтын. Анау нахуй шешесі кейін. Обочинамен алып келе салып кеткенсің ғой шешеңе оң жағымен ше. Көзі бақырайып кетті ана, шошып кетті ана сізге ау. Келесі жолы Франция мен Англия ма алсай дейді. Давай, давай, брат. Құдай қаласа. Так, біз қазір қай жерде екенбіз? Біраз заправка жасап алу керек еді маған. Ей, жақсы, алдан жасарым. Біз қазір, так, мынада не тұр ғой? Орал, Чапай, так, а, через Уральск өтемін ғой. Е, жаңа ана артта отқандардың біреуіне не бердім ғой мен? Қағаз бердім ғой, қайсысына бердім? Оралдан тастап кетеміз. Беріктің жердің документі деп. А, Берік беріп жіберді ғой, газелист досым. Коллега. Қайсысына бердім жаңа, маған дейді. Болды, қазір дайындап отыр. Оралға жақындағанда айтам, бере қоярсың маған. Жолдан тастап кету керек Оралдан. Ассалаумағалейкум, компьютер қалай? Игра скачать етеді. Уалейкум ассалам. Ей, бля. Әлі 3000 ба дейді. Не 3000 ба? Әлі дохуя. С пизду на, қотақ бастарына. Не бүлдірдіңдер, е, сука? Ассалаумағалейкум. Да ничего, нормально, резкий шығып қалды. Все, сука. Все, все. Екі штук темекі сұрағанша. Ассалаумағалейкум. Балықтар суды көре ма дейді. Балықтар шешең бәрін көреді. Өзіміздің местный Оралдың ГАИлері екен ғой. Темекі бар ма дейді. Хули, сағат түнгі неше сағат? Түнгі 4 жақын уже сағат дейтін. Та магазиндердің бәрі жабық шығар анасың. Посылка алып кетейік дейді. Бля, посылка болғанда сыймайды ау уже зат дейтін, шешесі. Қырғын 21 тонна затпен кетіп баттың. Посылканы қай жерге саласың? Қағаз андай бірдеңелер болмаса, там документ, документ. Ей, повороттан бұрылама. Неғып тұрсың, тормозить етіп әнсің, жүрші әнсің. Ана жақта мен келіп бұрылып кеттім ғой сенің қасыңнан. Тұрат ана тісіңе өткен кеткеннің бәрін жіберіп анасы. Ақжол қара трасса, соқыр ГАИ, мөлдір махаббат дейді. Бля, біз жете алмаймыз ау бүгін хотя бы бір 800 километр, бір 800 километр, ой, блядь, долбоеб. Ей, дірілдеме, дірілдеме. Так, бензинға дейді. Алиби кім екен менің? Тышан, батя, сен, батя, ой, бля, бір қотақбас екенсіңдер. Ибо ауылдың ішіне 130 мен кеткен қалай болады екен 21 тонна затпен? Былай негізі. Ей! Айвай! Таможня ма не наране? Ебать, жігіттер, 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 өттіңдер, жігіттер. Шешең ама, таможня ма не наране? Анадан қалай кіріп кеттім мен? Ёб твою мать. Айып етпең, айып етпең, айып етпең. Командир, командир, айып етпеші анасы, командир. Жан машин. Мен анадан қалай кіріп кеттім сеткадан? Или менде сетка болмады ма ана жерде? Тө тұр, тө тұр, ей, қотақбас, мен кірем, ей. Тө тұр, тө тұр, ей, мен кірем. Мына қотақбас кіріп батыр ғой. Бля, не знаю, пробку создавать етіп тұрмын, прикинь, мен барогам. Ей, жіберші, жіберші, ей! Бля, анау долбоебтар, очередке қара, очередь. Сіккенің бар очередтеріңді, қотақбас. Или нөмірді көрмей тұрсыңдар ма, сука, 06 регионмен тұрған жоқ, пиздец шығарсыңдар сендер мына. Российский нөмір тағып алған, нахуй, мау. Очередь, очередь дейді ғой, брат. Ебал я ваш очередь, блядь, на. Вообще похуй, на. Адюхуй кіреміз, сука. Бересің маған очередь. Эй, бершеші, эй! Куда ты стреляешь, блядь, нахуй, сука, когда батя едет, бля, қотақбас ебаный. Ты чё, сука, блядь, маған жол бермейін деп тұрсың ба? Ал документ тексеремін деп. Сука. Ей, машина кетіп жатыр, долбоеб. Түгел, түгел, зайба, бәрі, накладной бәрі. Түгел. Суки. Вообще нахуй проверять не должны, нахуй вы. Саратовская таможня дейді ғой. Так, батя, ішім ауырып жатыр дейді. Ибо Россияның жеріне келдік та біз уже да. Мынау қай жер мынау? Бізде по карте, қара жерін, жігіттер. Картаны бір қарап алайын. Так, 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 так. Алда бар екен тамақ ішетін жер. Так, Энгельс, Энгельстан кейін Саратов. Саратовтан өтеміз. А, Воронежға соқпаймыз, Воронеждан бұрылып кетеміз де, мынада Ростов. Там, еба, Краснодар, е, Краснодарға соғады екенбіз ғой. Через Краснодар өтеді екенбіз. Еба! Кемпір, төгіп тастадым. Айқайламашы тек. Шешеңнің амы. Бля, бір соусым еді ғой өзімнің. Бля. Кола можно, пожалуйста? Құдай берген алтыным менің. Ақ патшам. Бұрын баяғыда махандар, бұрын махандар пиздец айқайлайтын еді. Я, бүйтіп өтпей, қаяққа сігіп жатыр қыстың күні, долбоеб? Е, жаурайсың ғой, е, қотаң салқын тиеді ғой, аяғыңа салқын тиеді ғой. Бұрын махандар стол басында амыңды шығарып жіберетін еді ғой айқайлап. Айқайлағаннан ше, сол кезде андай «жемеймін тамақ» деп, андай стол басында отырасың ғой, ішің деп. Тамақ ішпесең, тамақ ішпесең, қарның ашады. Ішейін десең, махан айқай ана жерде. Құрдас, үйдің рөлін жеңгеге беріп қойыпсың ғой. Құрдас, үйдің рөлін жеңгеге беріп қойыпсың ғой дейді. Қалай ол сонда? Жаман ба ол сонда? Горилла ішесің ба? Жоқ, жоқ, ішпеймін, ішпеймін. Үйдің егесі кім? Үйде келін бастық деген ғой, құрдас. Ей, еба, құрдас, хума, хума, ей, құрдас. Еба, ты чё, родной, моем мужском сомневаешься, что ли? А? Ей, құрдас. Сонда сен не на, мен не на, үйде на, ей, ебать на, құрдас на, ей на. А, на, ей, на, а, ей, құрдас на. Е, жолға бағана шықтық қой, әлі кетіп жатыр әлі. Е, бір 400 километр жүріп қоям ау, бір жерге барып демалдырып. Ертең потом жалғастырамыз ау. 2600 километр бар дейді ғой әлі. Бір екі катка КС ойнайтынымыз бар ау. Шешесі, дайбал шығып кеткен сияқты мынаның. Е, мен машинаны мына жерге қойып кетейін. Та, мына жігіттер бар ғой сервиста. Ана тұр ғой, мынандай. В аккурат те машинаны қойып кетейін анаға. Бізде әлі қанша километр бар? Так, F5. Бізде әлі көп километр бар. Мен лучше машинаны Ершавға қойып кетейін. Мына жаққа ешкім тимейтін шығар. Осылай машинаны қойып кетсем бүйтіп. Ей, бля. Так. Так, стропты өшір. Так, фарлар өшті. Так, автономка өшті. Печка өшті. Не өшті? Кім мынау? Извините, ребята, срочные дела. Но сами понимаете. Е, ана фураны қойып кетейік, болды осы жерге. Кеттік, бір екі катка КС ойнап жүрейік, сосын мен кетемін. Бір жерге барып беремін мен шаруаларыммен. Самсанға кетіп жатыр ма дейді. Иә, иә, сол, бля, анау әлі 2600 километр бар екен. 2600 километрді кешке аяқтап тастайық бәріміз. Ихиу! Кешке на, давайте, ехала деп. А мен қазір просто сағат 7-де кетем. Оған дейін бір екі катка КС жібермедік па, әңгіме айтып. Подписка жасамағандар, е, эфир жабайын деп жатқан жоқпын ғой, құрсын. Подписка жасамағандарын жасап қойыңдар деп айтайын жатсам. Неше деп айтар дейді. Мен, так, мен 7-де қазір шығып кетсем, бір 10-ға дейін келетін шығармын, құдай қаласа.